Кеше областың 9 тұрғыннан коронавирус инфекциясы анықталды, ал 10 адам пневмонияға шалдықты. Елімізде алдағы жылға жалақы мен зейнетақының шекті көлемі белгілі болып, келер жылы төменгі зейнетақы 43272 теңгені құрайды. Камуфляжды кез келген адам кие алады. Бұған дейін тараған ақпаратты қорғаныс министрлігі жоққа шығарды. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Шынар Төлемісова. Кеше облыстың 9 тұрғынынан коронавирус инфекциясы анықталды, ал 10 адам пневмонияға шалдықты. Пандемия басталғалы қауіпті індетті жұқтырған ақтөбеліктер саны 3502-ге жетті, оның 3325-і жазылып шыққан. Сондай-ақ, өңірде карантин талаптарын бұзғандарға салынған айыппұл 147 миллион теңге болды. Енді жалпы Ақтөбе облысы әлі де болса мына жасыл аймақ зонада болып отырмыз. Бірақ бұл енді осы біз жасыл аймақта деп мына сақтық шараларын жоққа шығарып, оны орындамау болмайды. Өйткені эпидемиялық жағдай күнбе-күн өзгеріп отыр. Мен тағы да тұрғындарды және мына жеке кәсіпкерлерді бүкіл санитариялық мына талаптарды сақтауына қатаң көңіл бөлуді сұраймын. Коронавирусқа қарсы жасалған отандық вакцина екі кезеңнен тұратын сынақтан өтті. Осы кезде індетке қарсы қорғаныс құралының зиянды тұстары байқалған жоқ. Керісінше, қазір қауіпті дерттің өршуін тоқтату үшін мұнан басқа тиімді әрекет болмай тұр. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған премьер-министр Асқар Мамин осындай мәлімдеме жасады. Сынақтың үшінші фазасы наурыз айының соңында аяқталады. Осы кезеңде өз еркімен 3000-ға тарта адам вакцина қабылдайды. Мемлекет басшысы Ресей мен Қазақстан бірігіп шығаратын вакцинаны қабылдауда таяу күндері іске асырылатынын айтты. Ал ақтөбеліктер жаңа вакцинаны қабылдауда аса сақ болған жөн деп есептейді. Ол маған сенімсіз болып көрінеді, сондықтан алмаймын. Мен қарсымын. Мен испытаниеге бара алмаймын олай. Просто если чисто проверенный способ болса, вот соны ала аламын. А так өзімді подопытный кролик емеспін ғой. Жоқ, алмаймын. Өйткені ол қандай сапа болады, ол белгісіз, қандай реакция болады. Сондықтан мен өзімнің баламен, өзімнің денсаулығыммен не хочу рисковать. Поэтому не буду я делать пока. Пока не проверят нормально, основательно. Биыл облыста кәмелет жасына толмаған 12 бала өзіне қол салған, төртеуі көз жұмды. 12 жасөспірімнің жетеуі мектеп оқушысы болып шықты. Біреуі 10 жаста. Балалар асылады, дәрі-дәрмек және сірке суын ішіп қояды. Биік ғимараттан құлап, мойны мен қолына пышақ жарақатын салатындары да бар деп хабарлады облыстық полиция департаменті жергілікті полиция қызметі басқармасының баспасөз қызметі. Талдау кезінде отбасындағы туған-туыс арасындағы дау-жанжалға балалардың төзбейтіні белгілі болды. Жауапсыз махаббат әкесінен айрылған баланың жан қайғысы да негізгі себептің бірі. Зерделей келе суицидтің 60%-ға жуығы отбасындағы дау-дамайдан соң тіркелетіні белгілі болды. Бір ерекшелігі тұрғылықты жермен оқу орындары берген мінездеме жақсы. Толық ауқатты отбасында тәрбиеленген, ішкі істер органдарында тіркелмеген. Өзбекстан азаматынан 10 келі марихуана тәркіленді. 33 жастағы шетелдік жігіт оның 8 келісін уақытша тұрып жатқан пәтерінде сақтаған, 2 келісін өзімен бірге алып жүрген. Аса ірі көлемдегі есірткімен қолға түскен күдіктіге Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабының бірнеше тармағы бойынша іс қозғалды. Қазір ол қамауда отыр. Жыл басынан бері облыстық полиция департаментінің қызметкерлері есірткі бизнесіне қатысты 83 қылмысты анықтап, 500 келіден астам әртүрлі психотроптық затты айналымнан шығарған. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасын өткізу кезінде полиция департаментінің қызметкерлері автомашинаны тоқтатты. Онда полиция қызметкерлері 30 жастағы Өзбекстан Республикасының азаматында салмағы 2 килограммнан астам марихуана есірткісі тәркіленді. Сондай-ақ уақытша тұрғылықты жерін тінту барысында 8 килограмм марихуана есірткі заты табылды, тәркіленді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы 4-бөлігі бойынша
қылмыстық тергеу қозғалды. Ақтөбе облысының полиция департамент қызметкерлері жыл басынан бері 83 есірткі қылмысын анықтады. 500 килограммнан астам есірткі тәркіленді. Елімізде алдағы жылға жалақы мен зейнетақының шекті көлемі белгілі болды. 2021-2023 жылдарға арналған республика бюджеті Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың қол қоюымен бекітілген. Келер жылы қаңтар айынан бастап ең төменгі жалақы 42.500 теңгені құрайды. Төменгі зейнетақы 43.272 теңге көлемінде белгіленген. Сондай-ақ әскери қызметкерлер жалдап тұратын үйлердің коммуналдық шығындарын өтеу үшін бір айға бөлінетін жәрдемақы көлемі 3.739 теңге болады. Пенсия енді мені қанағаттандырмайды. Пенсия өте маленький. Пенсионный возраста барлығымыз уже ауырамыз. Это явно. Сондай возраста хочется отдыхать. Жеткілікті табысы. Өзіне жеткілікті ол өзіне. Жоқ, мен жұмыс жасаймын мен. Мысалы, карантин кезінде 42.500 теңге болай жетпейді та біз өзіміздің. Жұмысымыз, мысалы, біз малый бизнеспен айналысқан кезде, 42.500 қай жерге жетеді, мысалы, налог бар төлейтін, сол сияқты. Студент кезінде енді біз, мен өзім студент болған кезде 21.000 алдық, ол кезде тоже самое. 9.000 теңге мен келді, 5 баласы бар, 21.000 теңге алатын еді қазір, 9.000 теңге түсіп қалды деп отыр ғой. Камуфляжды кез келген адам кие алады, тек әскери салаға қатысы бар белгілері болмауы керек. Ал елдің қорғаныс министрлігі әскери киім киюге тыйым салынғанын жоққа шығарды. Қала тұрғындары камуфляжды күнделікті тұрмыста кию ыңғайлы екенін айтты. Бұған дейін белгілі болғандай, әскери полиция өкілі камуфляж формасын киюге тыйым салынған деп мәлімдеп, тіпті айыппұл көлемінде көрсеткен еді. Ал енді министрлік әскери киім киюге тыйым салынған ресми түрде жоққа шығарды. Яғни камуфляж костюмдерінде қарулы күштерге тиесілі пагон, шеврон болмаса, ол азаматтық киім болып есептеледі. Десек те қала тұрғындарының арасында күнделікті киіп жүрген форманы мәжбүрлі түрде шешкендер де бар. Негізі мынада эмблема нелерін бәрін алып тастағаннан кезде сонда да штраф деп жатыр. Вообще болмайды деп. Мен өзім киіп жібердім, маған шештіріп тастады. Кім шештіріп тастады? Сол жұмысымда бастықтар. Военный кафедрада, иә. А сіз қай жерде жұмыс жасайсыз? Мына военный кафедрада. Киіміңізде болмайды деді. Иә, болмайды деді. Камуфляж киген адамдарды көрсем, ойыма әскери адамдармен арнайы жасақ түседі. Бірақ форма киіп жүрген қарапайым адамдарды бірден ажыратуға болады. Қазір бұл киімдер дүкендерде толып тұр. Продукция, имею в виду, для такого обычного гражданина. Видно сразу, что это какой-то торговый бренд. Витя, видимо, разбираюсь все-таки. Конечно, можно. Почему они в продаже? Бұл киімдерді дүкеннен еш кедерсіз сатып алуға болады. Бұлардың әскери киімдерден айырмашылығы шеврон погондары жоқ. Сондықтан бұл қарапайым киім. Әскери салаға қатысы жоқ адам камуфляж кигенде нені ескеруі қажет? Формада ең бастысы қарулы күштерге, өзге де әскери құрамаларға тиесілі белгілері, погондар, жолақтар болмау керек. Еш белгісі жоқ камуфляж костюмдері әскери киім болып саналмайды. Сондықтан қарапайым азаматтарға киюге тыйым салынбаған. Десек те әскери форманың белгілері, нышаны бар киімдерді заңсыз кигендер айыппұлдан қашып құтылмайды. Бұл жағдайда жеке адамдарға 14.000 теңге көлемінде айыппұл салынады. Әлия Мырзағалиқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Қаланы жаңа жыл мерекесіне орай безендіру жұмыстары 16 желтоқсаннан кейін басталады. Биыл өткен жылы пайдаланылған шамдар мен шыршалар қайта қолданылмақ. Сондай-ақ мерекелік безендіруге қаражат бөлінбеген. Бұл туралы бүгін қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің баспасөз қызметі хабарлады. Осы жылы, ағымдағы, яғни 2020 жылы қаланы безендіруге қаражат бюджеттен, яғни бөлінбеген. Ал ағымдағы жылы қаланы аймағында сол алдыңғы жылдары алынған жаңа жылдық безендіру шамдары 4 шырша қойылатын болады. Яғни 30 метрлік шырша Абай саябағында, 18 метрлік шырша яғни парк первого президента сол аумақта.
Қарағандыда фармацевтикалық кешен базасында коронавирусқа қарсы ресейлік вакцинаның өндірісі басталуы мүмкін деп хабарлады индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің баспасөз хатшысы Мадияр Уақпаев. Оның сөзінше тиімді орын ретінде Қарағанды фармацевтикалық кешені қарастырылып жатыр. Басқа зауытта өндірілуі де мүмкін. Қарағанды фармацевтика кешені жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2005 жылы пайдалануға берілді. Кәсіпорын қатерлі ісік, қант диабеті, ұмытшақтық және басқа да ауруларды емдеуге арналған дәрі-дәрмектер шығарады. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Қазақстанда өткен тәулікте коронавирус пен пневмониядан 9 адам қайтыс болды. Оның жетеуі коронавирус инфекциясынан, 2 адам коронавирус белгілері бар пневмониядан көз жұмды. Емдеуде жатқан 34 науқастың жағдайы аса ауыр деп хабарлады Денсаулық сақтау министрлігі. Қазір қауіпті індеттен 14 мың адам ем қабылдап жатыр, оның арасында 912 бала бар. 29 науқас жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Сонымен қатар бір тәулікте 819 адам инфекция жұқтырды, 225 адам пневмонияға шалдықты. Пандемия басталған 134706 адам коронавирус инфекциясын жұқтырды, 2063 адам қайтыс болды. 1 тамыздан бастап 42680 адам пневмонияға шалдықты, 448 адам қайтыс болды. Алматы қаласы коронавирустың таралу қаупы бойынша сарыдан жасыл аймаққа, ал Атырау облысы керісінше жасылдан сары аймаққа өтті деп хабарлайды Қазақпарат. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының мәліметіне сәйкес, қызыл аймаққа Қостанай, солтүстік Қазақстан, Ақмола және Павлодар облыстары енген. Сары аймақта Нұр-Сұлтан қаласы, Атырау және Шығыс Қазақстан облыстары бар. Жасыл аймақта Маңғыстау, Жамбыл, Қарағанды, Түркістан, Алматы, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Қызылорда облыстары, Алматы және Шымкент қалалары орналасқан. Италияда өткен тәулікте коронавирустан 993 адам көз жұмды. Бұл пандемия басталғалы тіркелген антирекорд. Әйтсе де дәрігерлер індеттің таралу коэффициенті төмендеп келе жатқан алға тартады. Италия билігі мереке күндері карантинді күшейтуді шешті. Премьер-министр Джузеппе Конте 3-ші толқын қаңтар айында келетіндігін ескертті. Ұлыбританияда ковид құрбандарының саны 60 мыңнан асты. 10 мың адам соңғы 3 аптада көз жұмған. Корольдық үкіметі келесі аптада халықты жаппай вакцинациялауды бастайды. Швецияда да алдағы аптадан бастап көптеген мекеме жабылады. Жоғары сынып оқушыларды қашықтан оқуға жіберіледі. Калифорнияда тұтанған табиғи өрт салдарынан ақышта жаппай эвакуация жарыланды. Сильверадо каньонында жағдай күрделі, жеке тұрғын үйден басталған өрт бүтін каньонды жайлап алған. Құрғақ ауа райымен екпіні сағатына 45 шақырымға жететін күшті жел жағдайды ушықтыруда деп хабарлайды Россия 24. Оңтүстік Калифорния билігі қауіпсіздік үшін электр қуатын өшіріп тастады. Электр желілері үзілсе, жаңа өрт ошақтары пайда болуы мүмкін. 50 мыңдай үй жарықсыз қалды. Бүгін кешке дейін олардың саны 270 мыңға жетуі мүмкін. Молдавия парламенті президент уәкілеттігін қысқартты. Қауіпсіздік және ақпарат қызметтер мемлекет басшысының құзыретінен шығарылды. Жоба авторлары елдің бас арнайы қызметі екі азаматтық бар адамға бағына алмайды дейді. Майя Сандудың румындық төлқұжаты да бар. Сандудың жақтастары бұны билікті тартып алуға оқталу деп атады. Дауыс беру қақтығыссыз өтпет, ал парламент алдында Сандудың өзі қатысқан наразылық акциясы өтті. Қазір молдавиялық парламент бірден бірнеше заң жобасын қарап жатыр. Орыс тіліне ерекше мәртебе беру және ресей телеарналарын көрсетуге салынған шектеулерді алып тастау құжаттары бірінші оқылымда қабылданды. Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы тұрақты өкілі Мағжан Ілиясов Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерришке сенім грамоталарын тапсырды. Тапсыру рәсімі ұйымның Нью-Йорктегі штаб пәтерінде өтті деп хабарлайды Қазақпарат. Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің ақпаратына сәйкес әңгіме барысында бас хатшы ұйым күн тәртібінің барлық аспектілері бойынша Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымы арасындағы ынтымақтастықтың жоғары деңгейін атап өтті. Ілиясов әріптестікті одан әрі нығайту аясында Біріккен ұлттар ұйымындағы жұмыстың басым бағыттары туралы хабардар етті. Ядролық қаруды жаһандық таратпауды күшейту, халықаралық терроризмге қарстыру міндеттері, сондай-ақ биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттікті құру және даму мақсатында волонтерлерді жұмылдырудың халықаралық жылын жариялауға атап өтілді. Тұрақты өкіл сонымен бірге Қазақстанның 2020-2021 жылдары теңізге шығар жол жоқ дамушы елдер тобында жаһандық төрағалығы шеңберінде топтың мүдделерін белсенді ілгерілетуге ниетті екендігіне сендірді. Тараз қаласында Қордай ауданында болған жаппай тәртіпсіздіктерге қатысты қылмыстық іс бойынша сот процесі өтіп жатыр деп хабарлайды Қазақпарат. Процесс ашық режимде және сот процесіне қатысушылардың денсаулығына қауіп төндірмеу және коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу мақсатында барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып өткізілуде. Істі Жамбыл облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты қарайды. Процеске бірнеше ондаған адвокат қатысуда. Тәртіпсіздіктер мен басқа да қылмыстарға қатысқан үшін сот алдында 51 адам жауап беруде. Олардың 33-і қамауда, 16-сы үшін кепілгерлік түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалды. Екеуінен ешқайда кетпеу және тиісті мінез-құлықта сақтау туралы қолхат алынған. Қордай ауданындағы жаппай тәртіпсіздік ісі бойынша 366 адам жәбірленуші болып танылды.
Үшінші желтоқсан күні кешке аяқталған алдын ала тыңдау барысында осы жылдың 7-8 ақпанында Қордай ауданының Масаншы, Сортөбе және Бұлар Батыр ауылдарында көптеген адамның қатысуымен жаппай тәртіпсіздік болғаны айтылды. Тәртіпсіздік кезінде 10 ауылдық тұрғын қаза тапты, 158 азаматпен құқық қорғау органдарының 20 қызметкері жараланған, 156 тұрғын үйге және сауда объектілеріне 102 автокөлікке зақым келді. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, одан соң көретіндеріңіз. Ертең дүниежүзілік еріктілер күні. Бүгін мерекеге орай ақтөбелік волонтерлар өздерінде қолдау білдіріп жүрген мекемелер мен жеке азаматтарға алғыс білдірді. Биыл руханият танымдық патриоттық клубының құрылғанына 5 жыл, клуб мүшелері биылғы жұмыстарын қорытындылады. Жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зимнисад мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зимнисад мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйірерлі тәттілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rikatv.kz сайтында. www.rikatv.kz сайтында. Бесінші желтоқсан дүниежүзілік еріктілер күні. Бүгін мерекеге орай волонтерлар қай істе де қолдау көрсетіп, жанашырлық танытқан мекемелер мен азаматтарға алғыстарын білдірді. Сондай-ақ Астана ауданының әкімдігі белсенділік танытқан волонтерлік бірлестік өкілдерін марапаттады. Бізде именно зайлы поискта 30-20 адам бар. Біз жоғалып кеткен адамдарды іздеу мен айналысамыз. Биыл пандемиямен біз антиковид деген волонтерский объединение құрып, соған кірдік. Сол объединениемен 2500 отбасыларға, мұқтаж жандарға көмектестік. Ол продукты болсын, дәрі-дәрмек бәрі. Сосын больницаларда көмектесіп жүрдік. Мына дәрігерлерімізді ыссы тамақ, перчатка, маскалары таратып жүрдік. Өңірде Зелла Хелп, Зелла Поиск, Антиковид-19, Добро, Еркілер қозғалысы, Анка Бэйби секілді танымал ұйымдар белсенділік танытып жүр. Олардың құрамында 300-ге тарта ерікті бар. Волонтерлардың басым бөлігі 30 жастан асқандар. Олар қиын жағдайда қалған адамдарға қол үшін созып, тығырықтан шығуға көмектеседі. Айта кетейік, биылғы жыл елімізде еріктілер жылы болып жарияланған еді. Бүгінде әлем халқының 970 миллионы волонтер болса, оның ішінде әрбір 8-ші қазақстандық еріктілер қатарында. Бүгін Халықаралық банк күні. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы маңызды датаны белгілей отыра, 2030 жылға дейін бұл салада дамуы керек бағыттарды арнайы бағдарлама етіп бекіткен. Әлемде сан мыңдаған банктер болса, республикада тұрақты түрде жұмыс жасайтын 10-нан аса екінші деңгейлі банк тіркелген. Шаһар тұрғындары бұл банктердің қызметіне қанағаттанарлық деген баға береді. Банкпен айналысу дейсіз бе? Банкпен айналысқанда кейде ондай жағдайлар болып қалады, ақша керек болғанда. Тек сол үшін айналысамыз. Неге? Пенсиям жетеді. Оған барып не істейін? Қой керек емес банктер. Не істейміз оны?
Вам не нужны, да, банки? Спасибо. Почему в банке? Банктың қызметін ақшаларымды сақтау үшін пайдаланамын. Депозит қызметін біраз жылдан бері пайдаланамын. Теңгемен де шетел валюталарымен де сақтаймын. Үйде ұстау қиын ғой. Ұрлық қарлық болады, банкте сенімдірек. Нарықта ұзақ жыл тұрақты тұрғандарының қызметін пайдалануға тырысамын. Қазір онлайн төлем жасау жаппай еніп жатыр. Бұл да маған ұнайды. Әрі банктердің пайыздық мөлшерлемелері төмендеп келеді. Ол өте жақсы. Биыл руханият танымдық патриоттық клубының құрылғанына 5 жыл. Облыстық тарихи өлкетану музейін жанынан ашылған клуб мүшелері биылдыққа қазба жұмыстармен айналысқан. Қобда ауданында жүргізілген Аманат 2020 экспедициясының жұмыстары бүгін облыстық Нұрғасыр мешітіндегі руханият көрме залында көрсетілді. Аудандағы ежелгі нысандардың фотолары әзірленген. Бұл клуб 5 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Бұл танымдық патриоттық клуб болып аталады. Оның 22 мүшесі бар. Қобдауданның орталығындағы ашылған жаңағы аллеяда аудан әкімі сол кездегі Мейрамбек Шермағанбетов жолдас жер бөліп біздерге сондай жағдай жасап еді. Біз сондықтан да сол өңірде өмір сүрген діни қайраткерлердің ескерткіш тақталарын аштық. Руханият тарихи патриоттық клубының ұйымдастыруымен биылғы жылы сондай-ақ әр өлкенің тарихынан сыр шертетін 50 сериялы рухани фильм түсірілген. Бұл фильмде өңірдегі ғажайып өлкелердегі өмір бүге шүгесіне дейін сипатталған. Тарихи тұлғалар туралы естеліктер айтылады. Жиын соңында облыстық тарихи өлкетану музейінің директоры Мейрам Дүйсенғали клубтың белсенді мүшелерін марапаттады. В 2021 жылғы 10-шы қаңтарда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі